Экзотикалық жануарларды тамашалау қашанда қызық. Әсіресе қолтырауындардың өткірде алып тістері адам баласын қызықтырмай қоймайды. Әлемдегі азу мықты қай жануар екен білесіз бе? Миссисипилік қолтырауындар. Оның арранына ілігу ажалдың құрығына түскенмен пара-пар. Ал аман қалу жолы болғыштыққа баланбақ. Сонымен назарларыңызға қолтырауындардың адамдарға жасаған 10 қауіпті шабуылын ұсынамыз. Қолтырауын шабуылда. Дәл осындай тақырыппен бірнеше жыл бұрын шетелдік басылымдар ақпарат таратты. Жануарлар саябағында ұзындығы 4 метр болатын алып кесіртке 30 жастағы саябақ қызметкері Трент Бертонға шабуылдайды. Бұл оны қоректендіріп жатқанда орын алған еді. Дәл осы сәтте жыртқыш оның қолына тісін батырып еш айырылмады. Тіпті өз лашығына қарай сүйреген тағы бар. Осыдан соң Трент күрделі операциядан өтіп бірнеше апта бойы ауруханадан шықпайды. Бірақ ол қазір сүйікті ісіне оралып, өзін ренжіткен досымен қайта тіл табысқан көрінеді. Аллигатор өзін қалың көпшіліктің ортасында мазақ еткен атлеттің қолына зақым келтірді. Бұл жайт Таиландтағы қолтырауындар көрмесінде орын алды. Экзотикалық жануардың әлемдегі 10 түрін таныстыру өтіп жатқан еді. Ортаға шыққан мына бір атлет кезекті көрсетілім барысында рептилдің басынан таяқшамен ұрып, жан-жағында секіріп ойнап, жиналған жұртқа өзінің өнерін паш еткен болатын. Кенет арандай ауызға қолын салған ол тұзаққа түседі. Ал қайталған сәтінде сынған күйін байқайды. Елестетіп көріңіз, басыңыз қолтырауының аранында болса, не істер едіңіз? Қорқынышты ма? Маған да. Ал Бангкоктегі тағы бір рептилдермен түрік сәтінде жануарларды қолға үйретуші азамат дәл осындай жайтқа тап болды. 27 жастағы бұл жігіт абырой болғанда жеңіл құтылған екен. Беттерісін кішкене ғана жырып өткен. Ал мына кейіпкер алдыңғы жандардың оқиғасымен мүлдем таныс емес секілді. Көпшіліктің ортасында ұзындығы 3 метр болатын жыртқыштың апандай ортына басын тығып, одан қайта алу мәселеге айналды. Жыртқыш мүлдем жіберер емес, аты немен аяқталғаны беймәлім. Кезекті кейіпкерімізге мұндай әрекеттерге қанша рет баса да жарасады. Себебі Gator Boys немесе аллигатор мамандары деген атпен танымал бұл жігіттер Animal Planet арнасында қолтырауындардың сан түрімен жолығып, оларды көрермендерге сүйкімді етіп көрсетуді мақсат еткен жандар. Алайда кезекті фотосессия кезінде азулы жыртқыш қатысушылардың бірінің басын жарақаттап қойды. Жақсүйектерін барынша ашып, басын ортасына апарған бұл маман мынадай сәтті күтпесе керек. Абырой болғанда жарақаты ауыр емес. Енді келесіге тоқталайық. Бұл жануардың ғаламтордағы қаптап жүрген керемет суреттері әрине фотографтардың ерен еңбегі. Тамаша кадр алу үшін су бетіне жақындап бетпе-бет келуге тырысады, дегенмен өте қауіпті. Бұған мына бейнеролик дәлел. Ісіне кірісіп кеткен фотограф рептилдің қалайша жағаға шығып, өзіне қарай ұмтылғанын кеш байқайды. Тек айқайлаған дауыстар ғана оны құтқара алған екен. Қашып құтылуға мүмкіндік бар. Сиам қолтырауындары. Осындай атпен белгілі бұл жыртқыштар өз түрінің ішіндегі ең қауіптісі. Бірақ мына бір азиялық жігіт мұнымен таныс емес секілді. Қолын аузына апарған тұста одан мәңгілікке айырылып қалуға шақ қалды. Шайналған аллигатор кейіпкерімізге енді бұлай қайталама дегендей бір жолға кешіріп босатты. Атылған жыртқыштардың жемтігін тістеген сәтте осылай айналуы олардың басты қаруы. Себебі азығын алдымен осы әдіспен әлсіздендіріп алады.
Сүйкімді әрі кішкентай қолтырауындарды үйде асырағандықтан ол сізге тиіспейтіндігіне сенімдісіз бе? Ай қайдам. Зимбабвелік жас жұбайлар өз ауласындағы бассейнде жүзіп демалып жатқан еді. Кенет өздерінің сүйікті жануарының қалайша қастарына келгенін байқамай қалды. Суға түскен кішкентай жыртқыш алдымен біреуіне шабуыл жасап, жазым етуге шақ қалды. Судан шығып үлгерген иесі жануарынан мұндайды күтпесе керек. Мексикалық жүзу шебері, әрине, тырнақшаның ішінде, қолтырауынан әзер дегенде құтылды. Жап-жас жігіт біршама алысқа жүзіп кеткен болатын, алып жыртқышқа тап болып артынан қуа бастайды. Тек жағадағы балықшылардың арқасында бұл жігіт аман қалды. Жолай лақтырған азықтары қолтырауының ашық бауына септігін тигізді. Барлығы да аталған жыртқыштан қаймығады, қорқады, жүзбе-жүз келмесек деп тілейді. Дегенмен бұл пікірге келіспейтіндер де бар. Оған мысал Чико атты мына бір коста-рикалық азамат. Ол қолтырауындарға өзінің біраз уақытын арнайтын көрінеді. Оларды тамақтандырып, бірге ойнап, тіпті бірге жуынатты. Осы уақытқа дейін өз сүйіктілері тарапынан бірде-бір өрескел қимылды байқамаған екен. Қолтырауын адам, бұдан артық сипаттама таппайсыз.